Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, хабарнасында жаңалықтар, студияда Қуат Ахметжанов және Самал Жанкемір. Филиппиндегі Хагипут тайфунынан қаза тапқандар саны 27 адамға жетті. Осының алдында табиғи апаттан 2 адам мерт болды деп хабарлаған еді. Дүлейді ауылдан 1 миллионнан астам тұрғын қауіпсіз аймаққа көшуге мәжбүр болды. Баспанасынан айырылғандар уақытша орталықтарға орналастырылды. Табиғаттың тосын мінезінен ондаған әуе рейстері кейінге шегерілді. Аймақта мекемелер уақытша жабылды. Хагипут сөзі тагал тілінен аударғанда қамшы деген мағынаны білдіреді. Мамандар бұл жойқын дауыл күштілігі жағынан былтырғы Хайян тайфунынан кем түспейді дейді. Естеріңізге салақ, өткен жылы Хайян дауылынан 7000-нан астам адам көз жұмған болатын. 15-ші желтоқсанға жоспарланған жалпыұлттық наразылық шарасына дейін Брюссельде кәсіподақтар соңғы ереуілге шықты. Алайда бұл жолы ел астанасын ғана емес, Валлон мен Брабант аймағында тұтас қамтыды. Кәсіподақ белсенділері бұл ереуілден ел қазынасы ең кемі 200 миллион евродай шығынға батты деп отыр. Бұл күндері Брюссельде бір жерден екінші жерге қатынау қиямет қайымға айналды. Өйткені ереуілшілер таң атпастан жолдарды жауып, көлік қатынасын бір жолата тоқтатты. Соның салдарынан мыңдаған студент сабақтарынан қалып, қала тұрғындары жұмыстарына уақытылы жете алмай отыр. Антверпен, Лиеж, Гент және Турнеден Брюссельге қарай ұзақ сонар кептеліс орын алды. Көбінің шыдамы жетпей, қазір жарты жолдан үйлеріне қайтып жатыр. Жолдағы көлік кептелісін реттеуге шыққан полиция жағдай тұрақталғанша ел астанасына бағыт алмауға кеңес береді. Өйткені қазір Брюссельде қоғамдық көліктер тоқтап тұр. Ал күні кешегі Телис пен Евростар теміржол компаниясы қызметкерлерінің бір тәулікке созылған ереулі жағдайды тіпті ушықтырды. Брюссель әуежайында рейстердің 50% кейінге шегерілді. Бұл қолайсыздық үшін әуе тасымалдаушы компаниялар жолаушыларға билет құнын қайтарып беруге не ұшу күнін ауыстыруды ұсынды. Ашығын айтқанда біздің еш нәрседен қабарымыз жоқ. Көппен бірге отарбаны күтіп отырмыз. Оның кешігетіні, не келмейтіні жөнінде бірде бір ақпарат жоқ. Ешкім ашып айтпайды. Қысқасы, не болып, не қойғанын түсінсен бұйырмасын. Аймақтағы ірі өндіріс орындарда жұмысын бір жола тоқтатты. Осы күндері наразы топ Лювендегі танымал сыра шығарушы Стелла Артуа мен Жупилер зауыттарын қоршауға алып үлгерді. Ереуішлердің қатарына медициналық заттар өндіретін Тюрюмо компаниясының қысқартуға іліккен 200 қызметкері де бар. Үкіметтің қабылдаған шешімдеріне темір жолшылар наразы. Еңбек жағдайының түзелмеуі, зейнеткерлік жасының ұзаруы мен мардымсыз жалақының салдарынан алдағы 5 жыл бізге оңай болмайтын көрінеді. Брюссельде ондаған компания фламандтық Брабантта болса, 156 кәсіпорын ұзын саны 3 аймақ наразылық шарасына қосылды. Біз жұмыс орны мен әлеуметтік төлемдердің қысқаруына қарсымыз. Сондықтан өз ұстанымымызды 15-ші желтоқсанда болатын жалпы халықтық ереуілге қатысып білдіретін боламыз. Бүгін тәртіп сақшылары наразы топты тарқатып, орталық көшелерде көлік қатынасына кедергі болған 19 жасты ұстады. Алайда ел үкіметі мен кәсіподақ арасында дау мұнымен толастар емес. Өйткені екі тарапта өз ұстанымдарына берік. Мысалы, үкімет зейнетақы мен әлеуметтік төлемдердің қысқартуы экономикалық бәсекеге қабілеттілігі үшін пайдалы десе, ал кәсіподақ бұл қадамның қоғамда әлеуметтік мәселелерді тудыратынын ескертеді. Жанат Эрнс, Жомарт Ахметов, Бельгия. Израильдің кнесеті өзін өзі тарату туралы заң қабылдады. Келесі парламент сайлауы 2015 жылдың 17 наурызына белгіленген. Бұл саяси шара негізгі мерзімінен 2 жылға ерте өткелі тұр. Кнесетті тарату туралы құжатты барлық 93 депутат бір ауыздан қолдаған. Мұндай шешім осыдан бір апта бұрын премьер-министр Беньямин Нетаньяху қаржы министрі мен әділет министрін отставкаға жібергеннен кейін қабылданған болатын. Кейбір адамдардың осы сайлаудың не керегі бар деп жүргенін білемін. Бұл министрлерден қорыққан премьер-министрдің шешімі. Бірақ осы сайлауда премьерді ауыстырып, басқа үкімет құруға мүмкіндік бар. Ауғанстан астанасы Кабулда ақш пен НАТО-ның Ауғанстандағы соғыс миссиясының аяқталу рәсімі өтті. НАТО-ның әскери базасының аумағында мемлекеттік тулар түсірілді. Америкалық генерал Джон Кэмпбеллдің айтуынша, келер жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, құрамында 13 мың жасағы бар резолют саппорт деп аталатын жаңа әскери операция басталатын болады. Шараның басты мақсаты жергілікті армия мен полиция қызметкерлерін қауіпсіздікті қамтамасыз етуге үйрету. Ал 2016 жылдың соңында Ауғанстанда ақш-тың бірде-бір жауынгері қалмауы тиіс. Ақш халқының қорғау қызметкерлеріне деген сенімі сетінеп барады. Әсіресе қала мен ауылды жерлерде тұратын қара нәсілді халықтың полицияға көзқарасы екі түрлі. Ақш-тың ауылдық аймақтарындағы қара нәсілді халықтың 38% полицияға сенім артса, ал қаладағылардың небәрі 26% ғана қорғау қызметкерлерінің қызметіне күмәнсіз қарайды екен.
Мұндай көрсеткішті Галлап компаниясы жүргізген зерттеу нәтижесі айғақтап отыр. Компания аталған сауалнаманы 2006 жылдан күні бүгінге дейін 8 жыл бойына жүргізіп келген. Оған 61% ақ нәсілді, 57% латын америкалықтар мен 34% афроамерикалықтар қатысқан. Сауалнама қорытындысы бойынша қалада тұратын қара нәсілді америкалықтардың полицияға деген сенімі әжептәуір әлсіреген. Оған әсіресе соңғы уақыттар қалалы жерлерде жиі қайталанып жатқан полицияның қалаларға қарсы оқ атуы оқиғаларға негізгі себеп. Халықтың жаппай толқуына Фергюсон, Нью-Йорк және Аризонадағы соңғы оқиғалар түрткі болуда. Ереуілдер қазір Ақыштың бірнеше қаласында жалғасын табуда. Ал Ақыш президенті Барак Обама болса, бүгін Black Entertainment телевизион арнасына полиция мен азаматтық қорғау мәселелеріне арнап тұңғыш рет сұхбат берді. Ақ үй қожайыны қазіргі күні америкалықтар үшін басты екі мәселені мықтап қаперде ұстау қажеттігін жеткізді. Біріншіден, біз осы уақытқа дейін ерекше өркендеуге қол жеткіздік. Әрине, соңғы болып жатқан оқиғалар жанымызға батады. Бірақ осыдан 50 жыл бұрынғы жағдай мен қазіргі күйді салыстырып көріңіз. Нәсілдік жүйеде әлдеқайда айырмашылыққа көз жеткізесіз. Екіншіден, қазіргі жастарды төзімділікке шақырғым келеді. Қалыптасқан жағдайға сәл сабырлық танытса, бәрі де өз уақыты мен орнына келеді деп санаймын. Алдағы апталарда жанар жағармай бағасы арзандайды. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде энергетика министрінің бірінші орынбасары Ұзақбай Қарабалин мәлімдеді. Сала басшылары сұранысы жоғары Ай-92 бензинінің литрі енді 128 теңгеден 115 теңгеге түсетіндігін айтты. Дизель отынының құны да 107 теңгеге төмендемек, тек Ай-80 бағасы ғана өзгеріссіз қалмақ. Бұған әлемдегі мұнай бағасының арзандауы түрткі болуда. Қазіргі отандық мұнай өңдеуші зауыттар ішкі нарықты толық қамтамасыз етуге қауқарсыз. Дегенмен ағымдағы жылдың қаңтар-қазан айларында мұнай өңдеу көлемі өткен жылмен салыстырғанда 6.5% артқан. Ұзақбай Қарабалин сонымен қатар тапшылықта делдалдар әдейі қолдап жасап отыр деген деректі жоққа шығарып, министрліктің ұдайы бақылауда ұстайтынын атап өтті. Әрбір нефте базалардан жаңағы күнде біздер ақпарат алып отырамыз, қанша бензин, дизтопливо, тағы басқа жағар майлардың несі көлемі сақтаудағы қанша екенін соны күнде алып отырамыз. Ол жерде алып қалып тығып отырып соны деген жағы нарыққа шығармайды деген ондай біз нені айтылмаймыз. Батыс Қазақстан облысында қойларын ит тамақтап кеткен ауыл тұрғынына жерлестері жылу жинап берді. Естеріңізге сала кетейік, қараша айында Теректі ауданының Постепной ауылында тұратын Ихсановтар отбасының 100 шақты қойын жабайы иттер талап тамақтап кеткен еді. Иттер алғашқында 70, содан кейін 27 қой ешкіні қырып кеткен болатын. Келген шығын 2,5 миллион теңге. Осы оқиғадан кейін ауылдастары 60 шақты қой мен ешкі жинап берді. Ал құтырған иттердің көзі жойылды. Қазір Постепной тұрғындары аулаларын бекітіп жатыр. Бірінші ноябрь күні, қараша күні қасқырма иттерме талады. Таңғы сағат 8-ден бастап 70 қой талап кетті, бауыздап кеткен, мойнынан бәрі малмолаға кетті. Екінші қайталағанда 5-ші ноябрь күні қайттан қайталады. Қазір ушерптің бәрі 2 миллион жарымға есептеліп отыр. Енді үкіметтің тарабынан әкімдер көмектесіп жатыр, сельский округтар. Олар жаңа 60 шақты мал жандығын алып келді. Халықаралық жемқорлықпен күрес күні Маңғыстау облысындағы мемлекеттік қызмет істері департаментінің қызметкерлері студенттермен кездесті. Жастарға жаңа құрылған саланың негізгі міндеттерін және басымдықтарын таныстырды. Сонымен қатар сыбайлас жемқорлықпен бүкіл қоғам болып күресудің қажеттігі айтылды. Өскелең ұрпақ қоғам үшін парақорлықтың қаншалықты зиянды екендігін біліп өсуі тиіс, дейді агенттік қызметкерлері. Елбасы биылғы Нұрлы жол атты жолдауында сыбайлас жемқорлықпен күресті күшейтуді тапсырған болатын. Осыған орай жаңа құрылған құрылым бұл бағыттағы жұмыстар жетілдіре түспек. Бүгінгі өткізіп жатқан шараның негізгі мақсаты бұл мемлекеттік қызметшілер және де азаматтық қоғам мүшелері және де мына бүгінгі жиынға қатысып отқан жастар, студенттерді адамгершілікке, отансүйгіштікке, патриоттық сезімді оятуға арналған іс-шаралар және де бұл бағыттағы жұмыстар барлық аудан, қала деңгейінде өз жұмыстарын жалғасын табады.
Астанадағы Жібек жолының халықаралық мәдени форумы басталды. Шараға жиналған мәдени және өнер өкілдері Шанхай ынтымақтастығы ұйымы елдерінің мәдени әріптестік мәселелерін талқылады. Әр елдің театр тарландары, мұражай мамандары, өнерпаздар мен ғалымдар мәдениетте шекара болмайды деген қағидаға сүйеніп қарым-қатынасты бекемдеуге бекінді. Әсіресе ұлы Жібек жолы бойында орын тепкен қалалардың мәдени құндылықтарын, ескерткіштері мен мұражайларын өркендету өзекті. Осыны мәдени мұраны сақтау үшін заманауи технологияларды қолдануға басымдық беріліп отыр. Шүкінге созылатын жиынның қорытындысы бойынша делегаттар мәдени қарым-қатынасты нығайту туралы ортақ келісім жасаспақ. Осы Жібек жолының бойында үлкен өркениеттің дамығандығында біз білеміз. Яғни бүгінгі осы форумның басты мақсаты осы бір жанданған дүние болған дүниені ары қарай, яғни 21-ші ғасырда дамыту. Яғни бұл дамытудың мақсаты не? Бұл жаңағы мәдениеттердің бір-бірімен байланысуы. Яғни жаңағы осы форумға қатысып отырған Қазақстан, Ресей, Тәжікстан, Қырғызстан, Қытай елдеріндегі ортақ мәдени құндылықтар осы Жібек жолы бойындағыны, яғни осыны зерттеу және соны ары қарай насихаттау. Бүгінгі форум 21-ші ғасырдағы ұлы Жібек жолы мәдени ынтымақтастық алаңын бірге құрамыз деген тақырыпта өтіп жатыр. Осы басқосудың қорытындысы бойынша елдер арасындағы мәдени байланысты нығайтуды көздейтін құжатты қабылдаймыз. Аталмыш форум аясында біздің мәдени гуманитарлық ынтымақтастығымыз жаңа деңгейге шығады деген сенімдемін. Павлодарда Әлкей Марғұланның 110 жылдығы аясында халықаралық конференция өтті. Ұлттық археология мектебінің негізін қалаған тарихи тұлға бірнеше ұрпаққа азық боларлық ғылыми еңбектер қалдырып кеткені белгілі. Сол баға жетпес байлықтың бүгінде бір пұшпағын ғана алып үлгердік, дейді жиынға қатысушылар. Ғұлама ғалымның Қазақ хандығы дәуірінен сыр шертетін тағы бір еңбегі жақында баспаға жіберілмек. Құм астында қалған көне қалалардың тағдырымен алғашқы қауымдық мәдениеттің беймәлім сырлары. Ауқымды зерттеулер барысы кезектерет үздік археологтардың басын қосқан халықаралық конференцияда қозғалды. Алыс жақын шетелден жеткен ғалымдардың зердесін әсіресе Әлкей Марғұланның 14 томдығы жаулаған. Маңызды деректер көп болғанымен жарияланбаған жетерлік. Данел Әлкейқызы ғұламаның Қазақ хандығы туралы төте жазбаларын там-тұмдап жинап жүр. Жақында бір кітапқа толықтырып баспаға жібермек. Оның айтуынша құнды қолжазбалардың бірнешеуі Санкт-Петербордың мұрағаттарында жатыр. Когда к нему обращались с вопросом: «Аға, неге шығармайсыз?» Уже сол жылдарда папам айтқан екен, маған соны жақында бір адам айтты. Енді ұрпақтар шығаратын шығар деп, сондай вот үмітпен кетті. Ерте заманда өркениеттің болғаны, әрі ғылымның өзіндік даму үдерісі қалыптасқаны жайлы нақты тұжырымдар жасалуда. Мұнда да ұлттық археологияның негізін қалаған бабамыздың мұрасы мол. Көзіқарақты зерттеушілер сол дәуірлерде даңқасқан есімдер ескерусіз қалмас екен дейді. Қазақстанда атаңызға айналған ұлы тұлғалар бар. Олар жайлы жазылған кітаптар мен түсірілген фильмдерді қызықтап талқыға саламыз. Есімі бүкіл Еуропаға тараған Еділ патша да осылай ұлықталса керемет болар еді. Келелі жиын кейінгі бағыт-бағдарды айқындады. Қатысушылар пайым пікірлері тоғысқан ортақ дүниелеріне Әлкей Марғұланның еңбектерін арқау етпек. Рымбек Қабиден, Салауат Темірболатұлы, Марат Игіліков, Павлодардан. Жаңалықтардан соң көзқарас бағдарламасы эфирге шығады. Хабар қонағы парламент мәжілісінің депутаты Мейрам Бегентаев. Қояр сауалдарыңыз болса, астанадағы 55-37-10 байланыс телефонына хабарласуға болады. Әзірге осы, жаңалықтарымызды арнамыздан және хабар сайтынан көріңіздер.